Байқау қазақ тілін ту еткен жас ұстаздарды ынталандыруды, кәсіби педагогикалық шеберлігін әрмен қарай ұштауды мақсат еткен. Жарыс үш кезеңнен тұрады. Алғашқы кезеңнің шарты ұстаз ұлы тұлға тақырыбына эссе жазу. Екінші кезеңде қазылар алқасының назарына панорамалық сабақтарын ұсынулар тиіс. Ал үшінші кезеңде ұстаздар бойда бар өнерлерін паш етті. Жас ұстаздардың бойындағы ерекшелігін байқау мақсатында олардың тілге деген жанашырлығы, әдіс тәсілдері осындай мақсаттарда бірнеше турға бөліп кәсіби байқау өткізіп отырмыз. Соның ішіндегі атап өтетін байқаулардың бірі мемлекеттік тілді үйретудегі ғылыми жобаларын өздерін ұсыну әдіс тәсілдері қандай екен. Осы мақсатта кәсіби байқау ұйымдастырылды. Нұрболат Ғаббасовтың ұстаздық ете бастағанына 3,5 жыл толыпты. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе мемлекеттік өңірлік университеті тарих-филология факультетінің түлегі. Жігіттердің соңғы уақытта бұл салаға мойын бұрмай жүргені рас. Филология саласын бітіргендердің көбі мектепке бармай баспасөз айналасын жағалап кеткен жасырын емес. Ерболат сиректе болса мамандығына адалдық танытып, мұғалімдік саланың ыстық суығына күйіп жүргендердің бірі. Байқауға өзін-өзі баптап тас түйін дайын келді. Бағыда қатар шауып бас жүлдені иемденді. Бұл байқаудың жас мұғалімдерге берері өте көп, себебі бұл жас мұғалімдердің бойында ашылмай жатқан дарындылықтарды, қасиеттерді шыңдауға, яғни бүгінгі таңда осы жас мұғалімдердің жаңа инновациялық технологияны қаншалықты меңгергендігі және осы бүгінгі байқауға қатысқандағы менің мақсатым осы жаңа инновациялық технологияларды салт-дәстүрмен ұштастыра отырып, ертеңгі ұрпақ алдында яғни үлкен жауапкершілік жүктейді, сол инновациялық технологияларды дәстүрлі салт-дәстүрмен ұштастыру сол мақсатта білім беру болып табылады. Ал екінші жүлдені нөмірі 26-шы орта мектеп ұстазы Гүлмира Асқарова мен нөмірі 53-ші мектеп мұғалімі Индира Қоңырова өзара бөлісті. Үшінші орын 34-ші орта мектеп намысын қорғаған Индира Садырова мен 24-ші мектеп мұғалімі Анархан Абулғазинаға бұйырды. Ғалия Серікқызы, Марат Ақажанов, тәулік